Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Сандуғаш. Бүгін мен сіздерге осындай гематиттен жемчуг араласқан алқа жасап үйретемін. Және бізге керекті заттар гематит, нить гематит және жемчуг натуральный 6 размер, 6 размері и трость қажет. Және бүгін біз протекторсыз, крем-плантажсыз осындай алқа жасайтын боламыз трендтегі. Және де кулон, осындай кулон перламутрмен, темный перламутрмен, және держатель кулона, вот этот бейл деп аталады. Және застежка с удлинителем, межбусылар керек, және осындай межбусы керек, екі үлкен жұлдыз тәрізді, екі домалақ шариктер. Және де осындай кремді қолданатын боламыз бүгін. Осындай өте кішкентай, және бағасы жағынан арзан. Осындай кремді қолданатын боламыз. Анық көрініп тұр ма сіздерге? Және де екі колечки керек бізге, инструменттер керек. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазсаңыздар болады. Подписаться етіңіздер, подписаться кнопкасын басып қойыңыздар, қоңыраушаны. Бастаймыз. Ең бірінші тросты аламыз, ювелирный трость, осындай корейский менде. Шеткілікті аламыз, мойынға жететіндей қылып. Және де қайшымен немесе кусачкамен кесіп тастауға болады. Мен артығымен аламын, тросты жетпей қалғанша артылып қалған дұрыс. Енді осы кішкентай кремімізді аламыз. Міне. Өте кішкентай, арзан. Және де тросымызды өстіп айналдырып әкеліп, қайдан сол кремға тығамыз. Міне. Кішкене осындай. Осылай ғана қалдырсақ болады. Енді бізде протектор жоқ, протектор сіз сіздерге алқа жасап, қалай жасау керектігін көрсетемін. Енді осыны арнайы инструментпен бүйтіп басамыз үстіне. Басқа кезде не осындай болады. Енді бір нит гематитімізді төгіп аламыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазсаңыздар болады. Негізі бәрін қолданбаймыз, бұл гематиттің тек керегін ғана қолданамыз. Және де осы жемчугімізді төгіп аламыз. Және жемчугтан да бәрін қолданбаймыз. Осы жететін шығар. Енді жаңағы жасап қойған тросымызды алып, бірінші гематитті өткізе бастаймыз. Артық тросымызды осы гематиттің ортасына салып жіберейік. Описаниеға осы қолданылған заттардың атауын, размерін бәрін анықтап жазып қоямын. Қанша штук қолдандым осы алқаға гематитті, және межбусыйдың қандай түрлерін, размерлерін бәрін жазып қоямын. Осы қолданылып жатқан көп осы заттардың бәрі позолота бізде. Және люкс позолота болып бөлінеді. Люксовый ол кейін қарайып кетеді. Ал позолота болса, ол қараймайды. Сапа жағынан де мықты. Әр қалада фурнитура сататын магазин бар. Сол фурнитура сататын магазиннен алсаңыздар болады. Әрине дизайндарды өздеріңіз ойлап тапсаңыздар болады. Біз примерно осындай алқа, соның біз жемчугті примерно осы жағына қарай қолданамыз. Тағы біраз шөгін өткізейік. Енді осы үлкен межбусыйымызды өткіземіз, жұлдызша. Салдық. Енді мына жемчугті өткіземіз. Бір штук, және арасына осы межбусыйды осы арасына қолдансақ болады. Бір-бірден. Негізі осындай межбусыларыңыз жоқ болса, қолданбай қойсаңыздар да болады. Тек мынау ұсақ межбусыларды ғана қолдануға болады.
және де осылай көреміз, мынау қалай келе ме екен, келмей ме екен. Егер келмесе, онда қайтадан шығарып мынаны алып тастауларыңызға болады. Міне алып тастадым, жараспай тұрса, ұнамайды, маған ұнамай тұр, мысалы мен алып тастадым. Енді қайтадан тура сондай қылып өткіземіз, жаңағы арасына бір межбусы салып. Негізі межбусыңыз қанша, жемчугта сонша қолданылады. Мына жерде менде 10 штук. Енді былай өткізіп қойып, енді тағы да өткізіп жібереміз. Видео қысқарақ болу үшін кішкене қысқарттым кейбір жерлерін. Енді примерно бізде алқа осындай болады. Біз енді осы кулонды ортасына өткізіп жіберуіміз керек. Сол үшін кулонымызды дайындап алайық. Осындай бейл болады. Соны ақырын ашамыз. Міне аштым. Енді кулонды өткіземіз. Осылай қарап. Енді жабамыз қайтадан. Міне бекіттім. Қазір осыны ортасына өткізіп жібереміз. Енді осы жерден бір 2 штук гематитімізді өткізіп жібереміз да, одан кейін кулонды өткіземіз. Міне, енді кулон. Кулонды өткіздік. Көрініп тұр ма сіздерге? Міне кулон. Енді қалған жерлерге мына қалған осы гематиттерді өткізіп шығамыз. Бәрі кетпейді. Тек алқа қатты ұзын болмау керек, қысқарақ болу керек. Қатты ұзын болса да сәнсіз көрінеді. Сол үшін кішкене қысқарақ қылсаңыздар, мойында да әдемі көрінеді ол. Қай жаста болсаңыз бизнес бастау кеш емес деп ойлаймын. Және осындай сәнді бұйымдарды жасау үшін көп нәрсе де қажет емес. Қиындығы жоқ. Сонда бір жағында ғана тұратын болады. Осы не кулон осы жерде, енді осындай ғана міне шокер болып дайындалатын болады бұл. Алқа емес, шокер болып кетеді бұл. Шокерлар қысқа болады, сол үшін бұл да қатты ұзын болмау керек. Мен негізі көбінесе өзім мойныма қарай өлшеп аламын. Сол сияқты сіздер де өз мойындарыңызға қарай өлшеп алсаңыздар болады. Негізі описаниеға қанша штук гематит кетті, қанша штук жемчуг кетті, соны жазамын. Содан жасасаңыздар тура менікі сияқты размері мойныңызға менікі сияқты болып шығады тура. Мына жер ұзын болып кетсе, мынаны қайдан шығарып тастап, басқа алып тастап, қайдан бекітсеңіздер болады артқы жағын. Егер ұзын болып кетті деп алсаңыздар. Гематиттің жартысын алып тастауға болады. Бірақ та сол кремтеріңіз жарамай қалады, басқа орнына басқа крем қолданасыздар. Мен көбінесе сөйтемін, осы бас жағын қиып тастап, өзгертіп аламын. Қайтадан сосын басқа крем салып, басқа бекітіп аламын. Тек қана бас жағын білсеңіздер болды, ары қарай өзі жасалу болмай, өстіп сала бересіздер, алып просто жіпке өткізе бересіздер. Қалай бекіту керектігін білсеңіздер болды, бекітетін. Және түсініксіз болса, менің басқа да видеоларымды қарасаңыздар болады. Сол жақта түсінікті. Енді тағы мойнымызға өлшеп аламыз. Кішкене сәл қайтадан өткізіп жібереміз. Сонда жарты жағына, мына жағына межбусы кетті, жемчуг кетті, и мына жағына гематит кетті. Гематиттің арасына межбусы салмайсыздар, әйтпесе сәнсіз болып қалады. Гематиттің арасына салсаңыздар. Тағы өлшейміз. Өлшеп алдық, болдық. Енді басындағыдай қалай жасадық, кейіннен де солай жасаймыз. Осы кремпімізді салып, кремпімізді өткізіп, міне өткіздік, айналдырып әкеліп тросымызды қайдан сол кремпқа өткіземіз. Артық жерін бір гематитке не салып жібереміз, міне. Енді осыны инструментпен ақырын тартып аламыз. Енді
колечке ілінсе болды, сағатты дәуінетудің де қажет емес. Міне осы жетеді. Енді осы жерде кремпімізді қысамыз. Қыстық. Міне кремп бастапқындай болды. Міне енді мына артық жерін қайшымен қиып тастаймыз, немесе кусачкамен. Міне енді колечкемізді аламыз. Міне колечкемізді аламыз, ашамыз. Осындай екі инструментпен ашасыздар. Осы мынандай ілгек сияқты жасадық қой, осы жерімізге өткіземіз да, одан кейін застежкамыздың мына жақ шетін өткіземіз. Міне өткіздік. Енді осы колечкемізді бекітеміз. Бекіттік. Міне енді застежкамыздың мына шетін ашып аламыз. Міне мына ұзын жағы, оған да тағы бір колечке керек. Тағы бір колечкемізді аламыз да ашамыз. Міне аштық. Енді ілгек жасаған жаққа іліп, осы ұзын жағын тағамыз. Енді колечкемізді бекітеміз. Бекіттік. Міне бітті, алқамыз дайын. Ұзартып, қысқартып, мойындарыңызға қарай тақсаңыздар болады. Осындай алқа шықты. Мына межбулсыйды қолданбадық, және де осындай бізде гематит артылып қалады. Бұдан сырға немесе білезік жасауларыңызға болады. Тек қиындығы бекіткенде ғана, колечке дұрыс бекітмей қалған, бекіткенде ғана кремді дұрыс бекітсеңіздер болды, қалған жерлері оңай өткізе бересіздер.